Assalamu alaikum, ardaqtı öner süyer ağayın. Kazakstan Respublikası Ulttık Muzeyi'nin Tombra Üyrenöyük Bağdarlanmasının bul bölümünde Şığıs Öñirde ötken kompozitor Nauruzbek Abdisametulunun Armanay küyün sizlerdin nazarlarınızga usunbaqpın. Bul küy soñğı kezde köp tartılıp jürgendikten kalıq arasından köp degen küйгө өнөргө құрметпен қарайтын үйренуші, домбырашы күйшілер хабарласып, осы күйді бейне таспаға қалай тартылатынын жазып таратсаңыздар деген ұсыныс айтқаннан кейін арнайы осы күйге тоқталып отырмын. Мен Ардаби Мәулетұлы, Қазақстан Республикасы Ұлттық Музейінің Халық қазынасы ғылыми зерттеу институтының аға ғылыми қызметкері, өнертану PhD докторы. Арманай күйін сіздерге үйретпес бұрын басынан аяғына дейін асықпай бір орындап берейін. Сонан кейін Арманай күйіндегі оң қол, сол қолдағы мына буындардағы күйдің қандай ерекшеліктер бар екенін назарларыңызға ұсынамыз. Наурызбек Әбдісәметұлының күйі Арманай. Thank you.
Мінекей, сіздер Наурызбек Әбдісәметұлының Арманай атты күйін тыңдадыңыздар. Енді бұл күй өздеріңіз көріп отырғандай өте ойлы, сазды, философияға толы, ойға толы керемет күй. Бұл күйдің енді мына оң қолда қағысы туралы тоқтала кетейін. Міне, мына деп тартуға да болады. Ал енді мына оң қолға бір ыңғайлы қағыс болу үшін мына жақтағы шығатын дыбысқа мына оң қолды мына төкпегі тартатын сияқты көтеріп алып, бірақ мынандай қағыспен төрт саусақпенен шертіп отыру керек та жұмсақ мінекей. Көрдіңіздер ма? Деген кезде бір шекпенен не? Көрдіңіздер ма? Енді бұрын осы күйді тартып жүрген үйренушілер болса, біледі қай жерден басталатын күйдің. Мысалға, міне 1 2 3 4 5-ші перненің үстінде сұқ саусақ, 7-ші перненің астында нашынаша кіші саусақпенен осылай алынатын күй. Осы жерден басталады. Мінекей. Бұл күйдің мына қағысын әуеннің бір әуен мен екінші әуеннің арасындағы дыбыстың уақытын байқап отырсыздар, кішкене дыбыс созылып алынады міне. Мынандай емес. Деп емес, кәдімгі созып асықпай мына бір дыбыс пен екінші дыбыстың аралығы бірақ үзіліп қалмау керек. Әңгіме осында. Көрдіңіздер ма, күйдің әдемі, керемет, ойлы шығатыны сол жаңа дыбыстың оның мына қағысының ерекшелігіне байланысты. Деп екі тақты, яғни екі бір әуенді екі рет қайталап алып, сонан кейін мынандай әуенге көшеміз. Деген жер бар. Енді осы жерде құрметті үйренушілер қарап отырсаңыздар, деген кезде міне, деген кезде алма кезек қағысымен ала береміз де, сонан кейін деген кезде міне екі шекті алма кезек теріп аламыз астынан үстінен, бірақ бас бармақ ашылмайды осы жерде. Көп орындаушылар маған жіберді осы күйді, өздері құймақұлақтықпен үйреніп осы жерде мына бас бармақтың ашылмайтынына мән бермеген. Көрдіңіздер ма? Енді қарап отырыңыздар міне. Не? Дегенге дейін бас бармақ мына жерде ашылмай тұрады міне. Бірақ бас бармақтың басып тұрған дыбысын мына алма кезек қағыспенен алып отырамыз. Көрдіңіздер ма міне? Не көрдіңіздер ма? Үстінен міне. Мінекей, көрдіңіздер ма? Міне. Қайталап жіберейін. Көріп отырсыздар ғой. Сонда мына дыбысты алған кезде, деген кезде мына сол қол дыбысты кәдімгі ырғап отыру керек. Сүбен ырғағандай. Көрдіңіздер ма мінекей? Мінекей. Ары қарай осы жерде мына жерден бос шекке ауысып барып түсеміз мінекей. Міне осы жерде де
астың кішек, үстің кішек, жоғарыға қыста үстің кішек пенен үстің кішекті алып кетеміз, не қарап отырыңыз. Тан та та тан та та деген. Бірінші төмен қағыс астың кішекке кетеді, соң қалған үстің кішекке. Мінекі. Міне. Міне. Үш жүрді. Дегенінген. Бос шекке бар түсеміз үстіне. Үшірді ең бір әдемі қиын жері мына жерде міне. Деп шыққан кезде мынандай фаршлактар. Деген фаршлактар мына дыбысты іліп алу. Қазақшалап айтқанда безендіру осы болу керек міндетті түрде. Енді үшіді бір қағыс бенен бір, екі, үш дыбыс алыну керек, бірақ естілу керек міне. Көрдіңіздер ме? Қайтадан қайтып мына дыбысқа келгенде ғана жоғары қағыс алынады міне. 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 Деп жоғары қағыс сонда барып алынады. Ал бір, екі, үш, бір қағыс бенен үш дыбысты аламыз, бірақ естілу керек та деген. Көрдіңіздер ме міне? Міне. Міне, көрдіңіздер ме? Осындай қағыс арқылы мына жерде. Міне, үстінен. Дейміз. Сосын. Міне, осылай. Ары қарай міне осылай көрдіңіздер ғой мына жердегі бір мән беретін ерекшелік деген кезде міне деп мына жердегі дыбыстан былай дереу ауысу керек көрдіңіздер ме міне міне қайталап жіберейін деген кезде өшірді мына дыбысты езіп жіберу керек кішкене. Дыбысқа отыру керек та. Көрдіңіздер ме? Арманайдың сағаға дейінгі бір әдемі, сосын жаңағы сазды әуен бар жері осы жерлер. Енді сағаға түскен кезде осы жерге түсіп барып түсеміз қазір қарап отырыңыздар. Мінекей. Көрдіңіздер ме? Сағаға қалай түскен. Мен бір рет қайталап жіберейін. Міне. Үшірді сағада біразға дейін мына оң қол қағыстың бәрі төмен болады міне.
Көрдіңдер ме? Қалған әуендер тура алдыңғы күй басталып, сағаға дейінгі тартылған жерлерде бар. Міне, сағаға осылай түсіп шығасыздар, сосын басталғандағы әуенді қайталайсыздар, сосын қайтадан сағаға бір шығып күй аяқталады. Негізгі мән беретін жерлері жаңағындай мына сол қолдағы перне басатын жердегі дыбыстардан дыбыстарға ауысқан кезде саусақтың жаңағы рет тәртібі, мысалға мынандай. Мысалы, бірінші рет деп алынса, екінші рет деп алынады да міне. Бірақ естігенде екі дыбыс өте жақын бір-біріне. Біреу бос шектен келеді, біреу мына астыңғы шектен басып келеді. Міне, осында ерекшеліктер өте көп күйді. Бірақ күй енді өте жүрекке жылы, үйренуге, тез үйренуге болатын сондай сазды әуенді күй. Құрметті өнерсүйер ағайын, күйсүйер ағайын, Қазақстан Республикасы Ұлттық музейінің домбыра үйренуік жобасының бұл бағдарламасында сіздерге шығыс өңірді өткен әйгілі композиторлардың бірі Наурызбек Әбдісәметұлының арманай күйін назарларыңызға ұсындық. Қазақстан Республикасы Ұлттық музейінің домбыра үйрену бағдарламасын келесі бөлімдерінде осындай халық арасына кең насихатталған немесе насихатталуға тиіс таң дүниелерді назарларыңызға ұсынуға дайынбыз. Әр қазақтың шаңырағында қасиетті күйдің күмбірі кетпесін ағайын.